Америкалық палеонтологтар Колумбияның солтүстігінде 130 миллион жыл бұрын өмір сүрген тасбақаның сүйектерін тапты. Алып жануардың тас болып қалған қаңқасы көмір шахтасынан шыққан. Әуелі 2005 жылы оның доп шынымен бірдей, шеңбері 24 сантиметрлік басы, ал кейін қасынан ұзындығы 172 сантиметрлік қабыршағы табылған. Оның денесінің ұзындығы 8 метр болады. Зерттеушілер тасбақаны Карбонимус кафрини, яғни көмір тасбақасы түріне жатқызады. Мұндай жануарлар әлі күнге дейін бар. Бірақ олардың дене пішіні айтарлықтай кішірейген.